14 жасқа толған балаларға арналған. Сәлем, сәлем, достар! Мінеки, әне-міне дегенше бір апта уақыт сырғып өте шықты. Жастар Тайм бүгін тағы да тікелей эфирде. Қайырлы кеш, достар! Эфирде Қызылорданың барлық қызықтарын, ақтырақ айтсақ, жастардың өміріндегі барлық жаңалықтарын бір бағдарламаға жинаған Жастар Тайм! Бағдарлама басталды, достар, біз тікелей эфирдеміз, сондықтан бағдарлама барысында қандай да бір пікір қосып, ойларыңызбен бөліскілеріңіз кезде хабарласыңыздар. Біз сіздердің хаттарыңызды, қоңырауларыңызды асыға күтеміз. Біздің байланыс нөміріміз 279020, қаламыздың коды 7242. Сондай ақ, достар, сіздер бізге Инстаграм және WhatsApp әлеуметтік желілер арқылы байланысқа шыға аласыздар. Әлеуметтік желідегі біздің парақшаларымыз экранның төменгі жағында осы кезде көрсетулі. Құрметті достар, бізді тамашалап отырған әрқайсыңыз төмендегі WhatsApp нөмірі арқылы кез келген уақытта хат жолдай аласыздар. Белсенді болайық, достар. Ендеше көп сөз болайық бүгінгі топтамада. Әлеуметтік желілерде талқыға түскен өзекті тақырыптар мен үздік жазбалар қандай? Желідегі жазба айдарында. Бүгін біз баристамыз. Кітап кеміргіштер кімдер? Білгіңіз келсе, бізбен бірге болыңыздар. Серік Ибрагимов Қызылордада. Ахо елім ай, туып өскен жерім ай, анамыз ай сірелі, менің ай сенің ай. Бізде жас болғанбыз. Облыстық мәслихат депутаты Шакизада Әбдікәрімовтың жастық шағынан жақсы естеліктер. Тілшілік – тіршіліктің эксперименті. Қызығы мен шыжығы. Тікелей эфирде Жастар Тайм. Мінекей, достар, бүгінгі бағдарламамыздың қысқаша мазмұны осындай. Алдағы уақытта барлығымызды көптеген қызықты оқиғалар, тосын сыйлар күтіп тұр, сондықтан бізбен бірге болыңыздар. Бұл жастар бағдарламасы, ал жастар әрине еркіндікке құмар, солай емес пе, Еламан? Сондықтан да емін еркін хаттарыңызды жолдай беріңіздер. Сосын, Еламан, мен осы тұста біздің сүйікті көрермендерімізге бір нәрсені ескертіп айта кеткенді жөн көріп отырмын. Иә, Шахзат, әрине айта ғой. Достар, WhatsApp нөмірі арқылы бізге тек хат жолдаңыздар, дұрысы хат жазыңыздар. Ал телефон қоңыраулары үшін 279020 байланыс нөмірі жұмыс жасайды, осыған мұқият болсаңыздар. Иә, сондай ақ Instagram, WhatsApp демекші сарылды баққан судан желген энергия өндіріп игілікке пайдаланған сияқты әлеуметтік желіден де ықтияттап қолдансаң ізгілікті дүниеге кезігесің, Шакиза. Бұл ойыңмен толықтай келсем, Еламан, енді осы әлеуметтік желідегі ең өзекті, ең қызықты посттардың бірнешеуіне тоқталып өтсек, қалай қарайсың, әрине, егер сен дайын болсаң? Әрине, мен қашанда дайынмын, ондаша желдегі байдана кезек берсек. Апта басталғалы әлеуметтік желіде талқыға түскен жазбалар жетерлік. Тақырыпта саналуан. Иә, біреуі қызықты оқиғасын баян етсе, енді біреуі ақыл кеңес сұраған. Сонымен желдегі жазба айдарында жазба айдарына кезек берсек. Мен бастайын. Мен бір қыздан атамын. Сезімді қалай білдірсем болар? Міне, осы сұраққа жігіттер қауымын мазалайтын рас. Осыған жауап ретінде желі қолданушысы белгілі ақын Асылзат Арыстанбек қыз жүрегін жаулаудың тәсілдерін жазыпты. Қыздар бұл пікірмен қаншалықты келіседі екен, ал жігіттерше? Экранға жер саламыз, бәлкім Асылзаттың кеңесі сіздердің сұрақтарға жауап беріп, сіздің сезіміңізді нықтай түсер. Қандай да бір қызға ұнау үшін ең алдымен оның көзіне тіктеп қарау керек. Егер ол да сенен көз айырмаса, онда жұлдызың жануы мүмкін. Барлық қыздарға бірдей ұнаймын деп жанталасудың қажеті жоқ. Екі кеменің басын ұстаған суға кетеді деген мақалды махаббат машақатта ұрынғандарға да қаратып айтуға болады. Сондықтан қызды таңдадың ба, соның жүрегін жаулауды ғана ойла. Қыздың ойын ханшайым сезінуіне жағдай жаса, оның бәрінен де сұлу, бәрінен де көрікті екенін сездірсең, келесі кездесуден бас тартпаса анық. Бірақ тым артып кетіп жүрме. Барлық жағдайда шынайы болуға тырыс. Өзіңді жақсы жағынан көрсетемін деп тым қызбаланып, мақтанып кетудің шашылып түгелдің де қажет шамалы. Қыздар мақтанша жігіттерді ұнатпайды.
Түнгі клубтар мен барлар танысуға қолайлы жер емес. Ондай жерде жүретін қыздар жігіттердің жандарын жолап үлгерген және оның соған машықтанған. Сенің әрекеттерің сәтсіз аяқталуы мүмкін. Егер қыз қарым-қатынас жасауға құлықты болмаса, қайта-қайта мазасын алып, кездесуге шақырып, мінезі түрінде реті жоқ. Бір-екі рет кездесуге шақырғаннан бас тартқан қыз, келесіде міндетті түрде барам деп өз-өзіне сөз береді. Сондай уақытта сенің де шегініш жасамағанын оны ойландырып тастайды, кейінірек сенімен бірге кездесуді күтіп жүретін деп телефон соқсаң болғаны дейді. Еламан, енді сәл тоқтай тұршы, жалпы бұл пікірмен біздің жас қыздар, жігіттер қаншалықты келіседі, қалай ойлайсың? Оны жағын білмедім, Шакизат. Қыздар, жігіттер, асылзаттың пікіріне сіздер не дейсіздер? Алып қосаларыңыз бар ма? Біз дәл осы посты Инстаграм әлеуметтік желімізге жариялап қойдық. Комментария қалдыңыздар. Ал мен әрі қарай жалғастырайын. Міне қызық, жастардың арасында тағы бір дау туғызатын тақырып бар. Ол қыз бен ер жігіттің арасында достық. Осы тұста Гүлжанар Жарқынбек қызының туралы пікірін былайша білдіріпті. Бұл тақырып туралы адамдар арасында түрлі пікір бар. Кейбір қыздардың ойынша қыз бен жігіттің арасында тек достық сезімі ғана болады. Қызық шындар, біз жігіттермен не үшін дос боламыз? Жігіттен дос болудың артықшылықтары бар. Кейде сіз құрбыңыз сізден де әдемі, ақылды деп ойлап қаласыз. Ал жігіттен дос болсаңыз, мұндай қиыншылықтар туындамайды. Өйткені ол сізге бәсекелес емес. Ер баламен дос болудың тағы бір артықшылығы, ол сізге кейде жігіттің ғана қолынан келетін шаруаларда көмектесе алады. Сіз де оған көмек бере аласыз. Мысалы қызбен кездесуге барса, дұрыс кеңес бересіз. Осылай бір-біріңізге пайдалы дос боласыздар. Жігітпен дос болудың кемшіліктеріне тоқталсам, кез келген адам сүйіктісінің достық қарым-қатынаста ғана қызы немесе дос жігіті бар екеніне сене бермейді. Екеуіңіздің де сүйіктіңіз сіздерді бір-біріңізден қызғануы мүмкін. Сондықтан көп түсініспеушілік орындалып, сізге тек дос екенін дәлелдеу қиын болады. Сіз жігіттің қасында үнемі болған соң тез бауыр басып қаласыз. Жігіт те бауыр басып қалуы мүмкін. Бауыр басу сезімінен махаббатқа ұласып кетуі ғажап емес деп, қыз бен жігіттің арасындағы достық сезімінің артықшылығын кемшілігін осылай тізбек кетті. Еламан, енді мені де бұл сұрақ толғандырып тастады. Жалпы екеуміз де мысалға дос емеспіз ба? Әрине. Құрметті көрермен, қыз бен жігіт арасындағы достық жайында сіз не дейсіз? Бос отырмай, ой бөлісіп отырыңыздар. Иә, бізге әрбіріңіздің пікіріңіз маңызды. Не надо, что такое появляется. Goodbye, мой бай, смотрите во всех кинотеатрах. Классно будет. Круто. Еще бы саундтрек какой-нибудь качевый, да? Саундтрек. Слушай, а ты Кайрат Нуртаса знаешь? А кто его не знает? В смысле, номер есть? Ну да. Че, позвонить? Да, спроси, может, что-нибудь поет для нас? Давай, попросим. А что за песня у меня на звонке? Это же Нурлан мен Мурат, помнишь? Жаулап алдым махаббат, әнім саған арналады. У меня идея. А давай мы ремикс сделаем на эту песню, а? Классно будет. Goodbye, мой бай, Нурлан мен Мурат, жаулап алдым махаббат. Мощно залетит. Но как только родственники мужа начали вмешиваться в нашу личную жизнь, я сразу сказала «Гудбай, мой бай».
жүрде жұлдыз бар. Махаббат құлпырған бақша. Сол сұраға жүрге айналар. Бір-бірінен көз алмай қарап. Жол үстінде түрі көбейне. Жүректерін бірге мазалап. Түрі көбі айылдыңды. Жаулап алды махаббат. Жаулап алды махаббат. Әнім саған арналар. Әнім саған арналар. Жаулап алды махаббат. Әнім саған арналар. Ой, Еламан, үлкен рахмет. Жақсы болды. Кешкі уақыт болғасы ұйқым келіп отыр еді. Енді бір сергіп қалатын болдым. Құрметті көрермен, олай болса біз хабарымызды жалғастырайық. Торғайдан қорыққанның тары етпейтіні әмбеге аян. Бүгінгі құбылған қоғамда қоғажу көріп, қалтарыса қалып қоймау үшін жақсы маман болуың керек. Дегенмен Шакизат, бүгінгі қоғамда бұл менің мемлекетім. Мемлекетім бай болса, дамыса, өркендесе, қоғамның бір мүшесі мен де жақсы боламын деген түсіністік болған дұрыс. Сондықтан өскелең ұрпақтың санасына тау бесіктен жақсы адам, жақсы маман болуды сіңірген абзал. Иә, ауылдың баласы ағайынның баласы емес, мемлекеттің бір үлкен кірпіші екенін насихаттай алсақ, нұр үстіне нұр болар еді, Еламан. Бүгінгі таңда осы мектеп бітірушілер жаңа және басқа да жастардың алдында үлкен бір міндет тұрады. Ол мамандық таңдау, белгілі бір салаға бет бұру. Жалпы солай емес пе? Кім болам, не істеймін деп көпсі бас қатырып жүреді. Иә, Шакизат, дұрыс айтасың. Мамандық пен жар таңдаудан қателеспе дейді ғой біздің дана халық. Жалпы қазіргі жастардың байқаймыз, көбісі дәл осы сұрақтарға бас қатырып жүреді. Біздің келесі кейіпкеріміз Руслан Дауылбаев, жоғарғы оқу орнын қаржыгер мамандығы бойынша тәмамдаған, 10 жылдан бері өзінің сүйікті ісімен айналысып келеді. Жеке кәсібі бар, бариста. Біз бүгін Русланның кәсібі жайлы біраз зерделеп көрдік. Ендеше экранға назар аударайық. Баристамыз. Достар, енді киімімізді ауыстырдық, фартугымызды тақтық. Жалпы бариста мамандығын игеруге дайынбыз. Ол үшін бізге көмектесетін Руслан. Міне, жұмыс бұрышына да қазір келіп тұрмыз. Біз қазір Русланның әлемдегі ең тәтті кофені қалай дайындайтынын көреміз, үйренеміз. Иә, ал енді одан кейін өзіміз де Русланның өзіне кереметтей бір латте ма дайындап беретін боламыз. Ал, неден бастаймыз? Шакизат, тұнда сендер дәндегендер, бізге алғаш қонақты келіп қапты, мен соған тапсырыс қабылдай берем. Жарайды. Мінекей, біздің бүгінгі қонағымыздан осы алғашқы тапсырыста келіп түсті. Руслан, енді латте макиато кофесіне, енді сіз соны бізге жасап көрсетсеңіз, мен сізге көмектесейін. Хорошо. Алдымен енді латте макиато жасау үшін бізге латте макиатоның ыдысы керек, айриш бокал деген. Алдымен бокалды ысыту керек. Сол үшін біз бірінші ыстық су құямыз. Енді латте макиато жасау үшін бізге сүт керек. Мынау питчер деп аталады. Осы питчерге баристалар, бармендер өзінің сүтін қыздырып темпер жасайды. Сонымен сүт құямыз питчерге. Енді алдымен латте макиатоға темпер. Иә, питчердің ішіне жартылай тұмсырлайын, деді бір сантиметрдей жетпейтіндей ұлып құю керек. Сонда темпер жасауға дайындалды. Енді сүттің дайын болғандығын біз қолмен тексереміз. Егер уже қолға қатты ыстық болса, значит темпер дайын деген сөз. Енді кофенің исі бұрқырап шығып тұр екен, енді бұл қандай сорттағы кофе жалпы? Бұл енді негізі
кофейная смесь деп аталат. Бұл жерде арабика мен робуста екі сорт қосылған. 70%. То есть 70% арабика, 30% робуста қосылған. Енді кофе жақсы шығу үшін бірінші мына кофені сұрыптап тегістеп саламыз. Сосын темпермен басамыз. Руслан, енді осы тығыздайтын аппаратпен мен тығыздап көрсем болады ма? Болады, көріңіз. Көрдіңді Шакизат, жалпы бұл мамандықта бариста мамандығына ер адамдарға тиесілі. Оған қаншама күш керек, әлі керек. Я Еламан, дұрыс айтасың енді. Жалпы бірақ ол әрбір таңда олай атыру қиындық тудырмайды. Осы Русланға келіп, Русланның кофеханасынан күнде хош исті кофеден ішіп кетсең болады. Енді Руслан, әрі қарай не істеу керек? Мен мүмкін өзім істеймін, сіз маған көрсетіп тұрсаңыз. Иә, көрсетсем болады. Бай салған ба? Ыстық ауа. Тағы да күш керек дейсіз. Иә. Мінекі түсінің өзі қандай керемет, ә? Тәбет ташат, Еламан, қараш. Енді латемізді бағанын сүт жасадық. Көрдіңіз ба, сүт пен пенка екеу бөлінді, ортасында сұлай бар. Енді эспрессоны арқындап ортасынан құямыз. Мінекі біздің латте макиатымыз дайын. Кофеміз өте әдемі шықты, онда мен көп уақыт тозбай, қонақтар жеткізейін. Ең бірінші бариста ұғымы. Бариста ол Италия сөзі. Бариста ол профессия. Кофе және кофеге ұқсас сусындарды дайындайтын адам. Баристалардың көбісі ер адамдар. Мінекі дәл мұна Руслан секілді. Жалпы кофе ұғымы біздің эрамызға дейінгі 850 жылдары пайда болған. Алайда оны тек осы күнге жету үшін ғасырлар кеткен. Тіпті әлемге әйгілі тұлғалар да кофеман болған. Солардың бірі белгілі композитор Людвиг Бетховен. Ол 60 түрлі дәндеуіштерден кофе ішетін болған. Егер статистикалық мәліметке сүйенсек, кофе ішетіндердің 75% әйел адамдар екен. Руслан, енді біздің қаламызда көбінесе қай кофе түрі сұранысқа ие? Біздің тұтынушылар көбінесе қандай кофелерге тапсырыс береді? Қызылорда мен байқаған бойынша көбінесе капучино немесе латте заказ береді көбінесе. Өйткені қызылордалықтар енді кофеге ондай қатты жақын емес, көбі. Сондықтан сүтпен шай ішеді ғой. Сондықтан келіп кофейняға келіп енді кофенің дәмін көргісі келеді. Енді таза қара кофе ішуге енді көбі қорқады, өйткені үйренбегендіктен. Сондықтан сүтпен сұрайды. Сүтпен болғандықтан мен енді қонақтарыма өзім енді басынам сол капучино немесе латтені ұсынам. Өйткені оның дәмі қатты ашты да емес, не де емес, орташа да. Әркімге, любой адамға мысалы жағымды деп ойлаймын. Енді біздің қаламызда осы бариста болам дейтін жастарға қандай кеңес берер едіңіз? Ең бірінші, ол тек қана бариста ғана емес, негізі любой іспен айналысудың алдында бірінші адам деген түсіну керек. Онікі ма, онікі емес па, ұнай ма, ұнамай ма, өз жұмысын жақсы көріп қой. Қарапайым тілмен айтқанда, егер таңертең тұрып, ойыңыз бәрі өзіңіздің істеп жатқан ісіңіз жайлы болатын болса, онда действительно істеуге болады деп ойлаймын. Мен мысалы өзіме ұнайтын болғандықтан осы 10 жылдан асты әлімге дейін кофе дайындап келе жатырмын. Сондықтан жастарға айтатын бариста болғыларын келсе, просто жақсы көру керек. Бұл жұмысты хобби ретінде қабылдау керек. Екіншіден икем болғанда анандай желаниесі болу керек та, істейтін. Және кофені да интерес болу керек. Кофе жасауға адамда біріншіден интерес болу керек. Енді Еламан, кезек бізге келіп жетті. Біз өзіміз бариста болып байқап көрейік. Иә, әрине ой болса кеттік, кірсек. Ал енді біз бастамас бұрын жалпы кофенің ең негізгісі бастамасы ол эспрессо. Әрі ол үйренуге де жеңілірек. Енді біз сол қазір эспрессо кофесін дайындайық. Бізге ең бірінші түсінгеніміз бойынша ең бірінші қажетті ол қолдыр. Міне. Енді осы қолдыр аппаратына Еламан кофені кофемолкадан
кофені аламыз. Ары қарай кигіз. Достар, біз бұны бірінші рет жасап тұрмыз, ешқашан жасап көрмегенбіз. Бұл да бір тұнып тұрған өнер екен ғой. Иә, өзінің есімінің өзінің қараш, жалпы Шакизат мен өзімді бір шығармашылық адам ретінде, суретші адам ретінде сезініп тұрмын. Олай болса біздің кофеміз дайын болды. Олай болса кеттік. Тоқтай тұр, қазір эспрессоға қасына міндетті түрде су қосып беру керек. Дайын болған кофемізді енді Русланға апарып көрсетейік, дәм татқызып көрейік. Жалпы Руслан, енді қалай сізге ұнады ма біздің алғашқы дайындаған эспрессомыз? Негізі жақсы, бірінші рет келгенде болады. Достар, бүгін бізге көмек көрсеткен Русланға рахмет айтамыз. Жұмысыңызға береке, табыс тілейміз. Сіздермен бірге болған біз бүгін Айдары, біз бүгін көпшілік біле бермейтін бариста маманы болдық. Иә, құрметті достар, бариста мамандығына деген қызығушылықтарыңды арттыра алсақ, осы салаға деген белгілі бір көзқарастарыңды қалыптастыра алсақ, онда біздің мақсатымызға жеткеніміз. Алда талай қызық көп. Бізбен бірге болыңыздар. Тікелей эфирде жастар бағдарламасы. Біздің арнаға енді бет бұрған көрерменге қайырлы кеш дейміз. Қайырлы кеш достар, біз хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Енді осы тұста Еламан біздің көрермендерге бір нәрсе хабарлап айтқым келіп тұр. Біз тікелей эфирдеміз, сонымен қатар біз Инстаграм әлеуметтік желісінде де қазір тікелей эфирде қосылып тұрмыз, оны біз редакторлар қосып тұр. Соны біздің көрермендерге хабарлап айта кетсек, бізге Инстаграм арқылы да сауал жолдасаңыздар болады. Енді Еламан, осы тұста Ғабит Мүстіреп атамыздың кітап оқудан тыйылсақ, ой ойлаудан да тыйыламыз деген бір керемет нақыл сөзі есіме түсіп тұр. Жалпы өзің кітапты қаншалықты жиі оқисың? Шакизат, саған бір қызық айтайын ба? Жалпы мен кітапты өзім жиі оқимын. Бірақ жиі оқимын деймін ау, бірақ кітап кеміргіштердің қасында, олардың қасына жете алмаймын ау. Кітап кеміргіштер, олар кімдер? Оларды мен сыртынан сипаттамай қояйын, өздерін ортамызға шақырайық. Сұрағыңызға жауапты сол жерден аласыздар. Сонымен бүгін біздің қонақта математик қаламызда кітап сүйер жастардың орталығына айналған кітап құрттары клубының негізін қалаушы Талғат Меңдібай және кітап құрттары клубының белсенді мүшесі біздің телеарнамыздың режиссері, бейнемонтажері Дәуір Берікбол. Қайырлы кеш жігіттер. Қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай енді? Өте жақсы, өте керемет. Сәл қобалжып тұрмыз. Бағдарламамыздың түріне түрлете қойыңыздар. Достар, біз тікелей эфирдеміз. Хабарласып ойларыңызды білдіруге сұрақтарыңыз болса, қонақтарға жауабын тыңдауға толық мүмкіндіктеріңіз бар. Көтеріңкі көңіл күймен отырып бізбен байланысқа шығыңыздар. Иә, біздің байланыс нөміріміз 279020, ал қаламыздың коды 7242, ал WhatsApp нөмірі мен Instagram парақшамыз осы дәл қазір экранның төменгі жағында көрсетулі. Енді кітап кеміргіштер осы біздің студиямызда да отырып кітап кеміргіпті әлде қалай? Иә, олай да болады, бірақ бұл кітап арнайы біздің көрермендерге арналған кітап. Қазір біз сауал жолдап, сол сұраққа жауап берген адамға сол кітапты сыйлағымыз келіп тұр. Сыйлыққа енді қонаққа келгеннен кейін арнайы құрғыл келмеу керек қой, кәдесіміз осы кішігірім. Сол сұрақты қойсам бола ма? Әрине, көрерменге сұрақты жолдай беріңіз. Енді қазір көп адамдардың арасында сұранысқа ие Қуаныш Шонбайдың «Екінші болма» деген кітабы. Менің сұрағым мынадай. Қазір мен сұрақ қойсам, барлығы Google-дан тауып алады да, сондықтан шамалы бір қиындау сұрақ қойғым келіп тұр. Қазір мен кітап құрттарының екі ережесін айтамын. Сол екі ереже кімнің қандай шығармасына негізделген, соны тапқан адамға осы кітап сыйлыққа беріледі. Демек, оны өздеріңіздің үйірмеңіздегі адамдар. Жоқ, олар білмейді, оны білмеймін енді, олар қазір көріп отыр ма. Бірақ енді біздің үйірменің жалпы кітап құрттарының бірінші ережесі ол кітап құрттары жайлы мүлде айтпау. Екінші ережесі кітап құрттары жайлы ешқайда айтпау. Осы екі ережеге сенген, а бұл ереже белгілі бір шығармаға сенген. Соны тапқан адамға осы кітап сыйлыққа. Ал екінші сауал. Екінші сауал үшін мына керемет кітап сыйлыққа берілетін болып тұр. Ол екінші сауал: қай елдің президенті $1 үшін жұмыс істейді? $1 айлық үшін жұмыс істейді? Қай елдің президенті? Құрметті көрермен, біздің қонақтарымыз осындай тосын сыйлармен келіпті. Осы Қуаныш Шонбайдың «Екінші болма» және
Чак Паланик. Чак Паланик. Чак Паланиктің Байтсовский клуб кітабы. Иә, осы екі кітапты иеленгісі келген адам сұрақтарға тезірек жауап беріп, және айта кетейік, алғашқы болып жауап берген екі адамға осы кітап сыйға тартылады. Солай ғой. Иә. Ну, әр сұрақтың өзінің жауап берген адамына. Көрермен, сондықтан кітапты тезірек иеленіп қалуға асығыңыздар. Біздің байланыс нөмірлеріміз экранның төменгі жағында осы сәтте көрсетулі. Енді бағдарламамызды жалғастырсақ, жастар тайының төріне тағы да қош келдіңіздер. Жалпы енді сұхбатымызды осы кітап құрттары үйірмесінен бастасақ. Бұл үйірменің жалпы мақсаты қандай? Қандай үйірме дегенде? Жалпы біздің қалада өзіңіз білесіз, кітап оқу мәдениеті ондай қатты дамымаған да. Мысалға мен қоғамдық көлікте кітап оқып келе жатсам, арнайы қоғамдық көлікке мінемін да, өйткені бір жаққа тез барып қалсаң, жұмысқа бір жаққа оқи алмайсың да, кітапты жұмыста оқи алмайсың, үйге барып үйдің тірліктері бар, онда оқи алмайсың да. Кітап оқып жатсам, сыртымнан біреу суретке түсіріп әзілдеп жүрген, нанғара бізде де біреу бар екен ғой деп сосын ойландым, ол неге күліп жүр? Ол үйреншікті нәрсе болғасын күліп жүр ғой. Сосын барып, негізгі бұрада кітап құрттарының идеясы негізі Құлмырзаев Нұрлан деген ағайымыз бар. Сол кісі тастаған осындай ашшай деп. Сосын ойланып жүрдім да, көрерміз деп жүрген, бірақ әйелім айтты, Талғат, сен ақыры кітапты оқисың, суретке түсесің, инстаграмға саласың, әлеуметтік желіде дамытасың, сен одан да осындай клуб жинасайшы. Соған мен де барайын, біз бәріміз ой бөлісейік деп, сол негізі сол музам деп әйелімді айта аламын. Сол кісінің арқасында осы кітапты құрдық. Қазір енді 60-қа жуық мүшеміз бар, жиналып тұрамыз, сол кітап талқылаймыз. Ең бірінші қандай кітаптар оқиды, соны оны не мақсатпен оқиды. Мысалға Дәуір бір кітап оқиды да белгілі бір көзқарас табады. Мен сол дәл сол кітапты оқып, басқа көзқарас табамын. Сөйтіп біз тәжірибе алмаса отыра, көзқарастар дамытамыз. Фақат, кешіре тұрыңыз, енді бізге инстаграмдағы тікелей эфир бойынша сізге сұрақ жолдап жатыр екен. Талғат мырза, сіздің өзіңіздің ең сүйікті кітабыңыз қандай дейді? Ол ше өте қиын сұрақ. Андай мамаң жақсы көресің ба, папаң жақсы көресің ба деген сияқты сұрақ қой ол ше. Бәрі қимайын дейсің ғой. Иә, бірақ енді айта кететін нәрсе, мені ең сүйікті және ең бірінші оқып есімде қалған кітабым Тұлға болып қалыптасуға, ол қазақтың шешендік сөздерінің жинағы. Маған өте қатты көмектескен кітап, менің ең сүйікті кітабым деп айтсам болады. Егер былай бір кітабым, егер топ үш дейтін болса, онда доктор Живаго Борис Пастернактың, сосын үшінші кітабым әрине Джером Селлинджердің «Над пропастью варжи» деген кітабы. Осы үш кітапты астынсыз деп айта аламын. Кешіріңіздер, жалпы құрметті қонақтар, бағдарлама түндігін түргелі бізге WhatsApp желісі арқылы көптеген хабарламалар толасып түсіп жатыр. Соның бірін тоқталсам, аты жөні белгісіз бір көрермен, мен де осы үйірмеге қатысқым келіп отыр. Алғаш естіп отырмын осы бағдарламаны көріп. Не туралы айтылады ол жақта? Нақты жұмыс кестесі мен бағдарламасын түсіндіріп берсе деп жазыпты. Сауал түсінікті болса жауап. Біз әр сенбі сайын мына 12-ші кітапхана бар, коворкинг деп аталады. Соны коворкинг орталығында 12-ші кітапханада жиналамыз. Сағат кешкі 5-тен 8-ге дейін. Қазантаев 23 болу керек мекенжайы. Сонда жиналып осылай талқылаймыз. Бір апта кітап, бір апта кино мәдениет жайлы талқылаймыз. Оның үстіне сосын қазақ гуманитарлық заң және техникалық жоғары колледжінде, бәрі КазГУА деп атайды ғой, сияқтан филиал ашып қойдық. Ол жаққа да келсе болады. Буккроссинг қойып қойдық. Буккроссинг деген өзінің бір кітабын алып келеді да, сонда тұрған кітаптың біреуін алып кете алады. Сондай секілді біз қазір соны дамытып отырмыз. Енді сұхбатымызды тағы да үзе тұрып, бізге тікелей эфирге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Көрермен сауалына құлақ түрсек, біз сізді тыңдап тұрмыз. Саламатсыз ба көрермен? Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Менің есімім Мардан болады. Екінші сұраққа жауап берейін деп едім. Екінші сұрақтың жауабы Дональд Трамп, Америка Құрама Штаттарының президенті. Өте дұрыс, өте дұрыс көрерме. Молодец. Екінші кітабымыздың иегері. Иә, Мардан деген жігітке осы. Иә, құрметті көрермен, біздің редакциямызға келіп, осы кітапты алып кетсеңіз болады, немесе Талғат пен Дәуірдің өздерінен. Иә, өте мықты кітап. Бұл Америкада көптеген талқыға салынып шу болған кітап өте. Бұны киносы да бар. Киносы да, бірақ дегенмен киносы мықтылау осы. Енді тамаға байланысты. Кітабы да жақсы енді. Кітабы да жақсы. Тамаша кітаптың иегерін құттықтаймыз. Келесі көрермен өзін Нұрдос деп таныстырған екен. Ол былай дейді. Қандай жанрдағы кітапты талқылайсыздар? Кинолар ше? Қазақша ма, орысша ма? Әр аптада әртүрлі тақырып. Мысалға кешегі аптада біз қазақ әдебиетін талқыладық. Қазақ әдебиетінің жалпы әлем әдебиетіндегі орны, неге қазіргі таңда қазақ әдебиеті азырақ сатылады Ресей немесе шетел әдебиетінен қарағанда, сондай бір кішігірім мониторинг жасап, сосын сүйікті қазақ авторларын. Мысалы осы аптаның тақырыбы, ертеңгі жиналатын тақырыбымыз сүйікті телесериалдар. Әркім өзінің телесериалы, «Игра престолов» деген сияқты, біреу дорамалар көреді, біреу аниме көреді деген сияқты. Сондай бір апта кітап, бір апта кино. Ол тақырыпты сол неде
талқылап отырып келісеміз. Келесі апта мына тақырып ұсыныңыз. Келісесіздер ме, келіспейсіздер ме деген сияқты. Сосын мен де қоса кетейін осы жерден. Әркімнің өзінің талғамы болады ғой кітапта. Мысалға, бірақ сіз біреудің де талғамын тыңдау арқылы өзіңізге жаңа зат ашасыз да. Мен мысалға алдында қазақ әдебиеті болған кезде көп жан-жақтан естідім. Осы өзімнің достарымнан шақырдым оларды. Олар айтады, ой, қазақ әдебиеті жағынан мен онша хабарым жоқ, мен бармай-ақ қояйын деген ойларды естідім да. Бірақ менің айтқым келіп тұрғаны сол қазақ әдебиеті күніне барған кезде көптеген жаңа кітаптарды біліп, бірақ өкінішке орай дәл сол күні Ерболат деген осы біздің коллегамыз келмей қалды. Сол да өте кітап, қазақша кітаптар жайлы жақсы білетін еді. Соны күтіп едік, бірақ өкінішке орай ол да келмей қалды. Енді алдағы уақытта. Алдағы уақытта, иә. Күтеміз, Ерболат кел. Барлықтарыңды күтеміз негізі. Сізге тағы бізге әлеуметтік желіден сұратқан сұрақтар. Сізге алдағы уақытта кітап жазу ойыңызда бар ма? Жазатын болсаңыз, қандай жанрда жазар едіңіз дейді? Ол өте қиын сұрақ. Жоқ, мен кітап жазбас едім. Мүмкін кейіпкерді өзгертіп, бір кішігірім мемуарға ұқсатып, өткен әр жазушы өзінің өмірінен үзінді қып шығарма жазады ғой, ұқсатып шамалы. Мүмкін сондай бір очерк сияқты бір нәрсе жазармын. Өз өміріңізден? Иә, бірақ бүйтіп былай кітап жазу, өйткені конструкция бар кітаптың, оның тарихы бар, оның жазу реті бар. Біз енді оқыған бір бөлек, жазған бір бөлек екенін мен айта алмаймын. Болашақта не болатынын айта алмаймын, бірақ алдағы уақытта ондай жоспарым жоқ. Менің алдағы уақытта жоспарым кітап оқитын адамдардың санын көбейту облыста. Соны мен армандаймын, өйткені бізде книжный бум болса екен деймін. Книжный бум, кәдімгідей кітап бумы, барлығымыз кітап ұстап көшеде анау кеңес үкіметінің киносы бар ғой, қоғамдық көліктерде де кітап ұстап алып қолыңызға. Иә, мен сол сіз секілді. Иә, челлендж жасағым келіп тұр. Сондай қоғамдық орында кітап оқып отырып, соны видеоға түсіріп, мен қазір мынандай кітап оқып отырмын деп қоғамдық орында соны айтса екен деп. Немесе көшеде кетіп бара жатқандар тоқтатып, саламатсыз ба, мен мынандай кітап оқып жүрмін, осы түсіндіріп берейін, қызды қызықтырайын деп сондай бір челленджлер жасағым келіп тұр да әлеуметтік желіде. Өйткені қазір жастардың бәрі әлеуметтік желіде. Сөйтіп біз ақылды, интеллектуалды қоғамды қалыптастырсақ, елбасымыздың интеллектуалды ұлт қалыптастырайық деген бағдарламасына біз өз үлесімізді қосамыз. Енді жастар кітап деп жатырмыз ғой, жалпы осы біздің сыр жастарының кітап оқу деңгейі қандай? Бізде оны надан білуге болады. Бізде үлкен Тәжібаев кітапханасы бар. Онда кітап алушылар саны өте көп. Оның мақұл 50% бір реферат немесе басқа жазуға алып деп ойлайықшы, бірақ қалған 50% ізденіп оқиды. Өйткені қазір ол жақта да көптеген кітаптарды қосып жатыр, шетелдік кітаптарды. Оқушылар шамалы алсын, жастар оқысын деп. Сосын бізде кітап сататын үш дүкен бар, үшеуі де жұмыс істеп тұр, жабылған жоқ әлі. Ол деген сөз кітап өтіп жатыр деген сөз. Одан да көп негізі. Мен енді үш кітап әйтеуір саудасы жақсы жүреді да, содан білуге болады. Сондай секілді. Енді осы тұста біздің екінші кітабымыздың жеңімпазы табылды ғой енді. Yeah. Бірінші кітапқа деген сұрақты тағы бір қайталап жіберсеңіз. Yeah, бірінші кітаптың сұрағы, біздің жалпы кітап құрттарының ережесі мынандай. Кітап құрттарының бірінші ережесі кітап құрттары жайлы айтпау. Кітап құрттарының екінші ережесі кітап құрттары жайлы еш жақты айтпау. Бұл ереже белгілі бір шығармаға негізделген. Ол шығарма өте таныс, ана айтылды деп айтса да болады. Енді өздеріңіз ойланып көрсеңіздер, ол оқитын адамдар бірден табады, таппаса онда оқымайды. Тек қана оқырмандар емес, кино сүйуші таны мүмкін. Енді осы тұста біз сұхбатымызды үзе тұрып, осы біз үлкендердің өмірінен үлгі өнеге ал дейді ғой енді біздің дана халқымыз. Енді бізде осы жастарға арнап айтқан ақылы турасында осы қоғам телеарнасының құрылтайшысы, облыстық мәслихат депутаты Шәкизада Әбдікәрімовтің пікірін таспаға басталған болатынбыз. Сосын тамашалап алайық, экранға назар аударыңыздар. Бүгінгі жастардың өміріне қызығамын. Қазақ айтқанда, ішкен жегенім алдымда, ішпеген жемегенім артымда дегендей, бұл қоғамда тұрмыстық зәруліктерді өтейтін барлық жағдай жасалған. Оқиым десең де, білім алам десең де, еңбек етем десең де, алыс сапарларға барам дейтін болсаң да, әйтеуір өзіңнің көкірегіңдегі кейбір армандар мен үміттерді орындауға барлық мүмкіндік бар. Бірақ осыған қарап кейде ойлаймын, осыған қарап отырып, осы тоқмейіл заман, барақатты өмір, жастардың бойындағы романтикалық сезімдерді, немесе сол бір нәзік иірімді бір сезімдерді, бір сол осындай тұрмыстық жағдайлардың немесе осындай барақатты өмірдің сол сезімдер тасасында қалып қоя ма деймін. Жастар кітап оқу керек, классиканы оқу керек,
Біз әшейінен әшейін неге Шекспирді тілімізге тие кетеміз әлі күнге дейін? Сонау антикалық дәуірдегі гомерлерді неге біз бүгін айтамыз? Неге кеше орта ғасырдағы ақын жазушылардың шығармасын әлі күнге дейін төбемізге көтереміз? Себебі сол құндылықтардан біз өзіміздің бойымызға рухани қуат алғанбыз. Сол арқылы өмір сүргенбіз. Сол арқылы біздің бойымызда махаббат қалыптасқан, таусылмайтын, сол рухани әлем қалыптасқан. Біз сол рухани әлемді бүгінгі қоғамдағы ортамен үндестіре пайдалана отырып өзіміздің азаматтық позициямызды анықтағанбыз. Мен көптеген кеше кеңес дәуірі кезіндегі, одан кейінгі өтпелі кезеңіндегі басшылардың өмірлерін зерттеп көрдім жаймен. Біреуі мысалы кезінде ауыл шаруашылық институтын агрономия факультетін бітірген екен. Біреулері зоотехник, біреулері тау-кен инженері, немесе басқа техникал мамандық иелер. Ал бірақ сондай мамандық иесі бола отырып, өзінің саласында өзін көрсете отырып, олар күндердің күнінде аудандық деңгейдегі үлкен басшылық қызметтерді істеген, облыстық деңгейдегі үлкен лауазым иелері болған, республикалық деңгейдегі үлкен лауазым иелері болған. Мен ойланам ғой, халықпен тілдесу үшін инженер мамандығы аздық етеді ғой, агроном мамандығы аздық етеді ғой. Өйткені ол басқарған аумақта әлеуметтік, экономикалық, рухани бағыттардың барлығын үйлестіре жүргізу, соған басшылық жасау қажет болды. Сонда жауапкершілік туындап отыр. Осының бәрі осылардың бойынан қалай табылған деймін. Осы жағдай деңгейдегі кісілердің барлығы жас кезінен бастап кітап оқыған екен. Олар тек әдебиетті ғана оқымаған. Олар өнер туралы кітаптарды, суретті де білетін болған, қолданбалы өнердің құпияларын да білетін болған, өлең де оқыған, оны түсінген, тіпті жасырып өлең де жазған болып шығады солардың бары. Мен жастарға бұны неге айтып отырмын? Қазір жастар көбісі кітап оқымайды екен. Ал негіз кітап оқуымыз керек. Мен өз басым сіздерге шынымды айтайын, өмір бақи кітап оқып жатқан адаммын. Әлі күнге дейін кітап оқимын. Мен 4-ші ғасырдан 5-ші ғасырдан бастап әлемдік классиканы оқыдым, әрине қазақ тілінде. Даниэль Дефоның мәселен, Робинзон Крузоны оқығанмын, Анюрада Балзактың кітаптарын оқығанмын, Гиде Мапассанның «Өмір» деген кітабын, оның ішіндегі махаббат сезімдері оқып, түнімен ұйықтаймай дөңбекшіп шыққан кездерінде болды мәселен. Мына кітаптан адамның бойында романтикалық сезімдері қалыптастырады. Ол адамның бойындағы романтикалық сезімдер, ол жастықтың энергиясы. Ол энергия шығу керек. Қай жерде, қай ортада оны өлшеп, ертең шығарам, бүгін шығарам деп жоспарлауға келмейді. Ол жастықтың стихиясы. Сондықтан ол шықпай қалатын болса, немесе сен күндердің күнінде тезірек ертерек бір ешкімге керексіз өзімен өзі жүретін томаға тұйық болмайтын консерваторға айналуы мүмкін. Немесе күндердің күнінде сенің көкірегіңде сол шер боп қатып қалып, шықпай қалып күндердің күнінде ақ ұрғанда аузыңнан жалын шығып, өкініп жүруі мүмкін. Қазіргі біздің менің жас достарыма, менің балаларыма айтатыным, қандай сіздер кереметсіздер мәселен. Сіздердің бойларыңызда барлығы бар. Тек сіздердің бойларыңызда рухани қуаттарыңыз, рухани құндылықтарыңыз мол болатын болса ше, сізге тіктеліп келген, төніп келген найзалы жаудың өз ала алмайды. Сіз мықты боласыз. Сіз білімді болсаңыз, сіз айналаңызға деген жауапкершілігіңіз, сезіміңіз күшті болса, сіз адал болсаңыз, сіз парасатты болсаңыз, сіз нағыз рыцарсыз, сіз нағыз сайыпқырансыз, сіз нағыз гладиаторсыз. Құрметті көрермен, тікелей эфирде Жастар Тайм бағдарламасы, біз хабарымызды жалғастырамыз енді. Бізге әлеуметтік желі арқылы сұрақ келіп түсіп жатыр. Талғат, дәуір жалпы кітапты алғаш алған кезде қандай сезімде боласыздар, және кітапты бастан бастап оқисыздар ма, әлде соңғы беттен бастап оқисыздар ма, және кітапты толық оқисыздар ма, тек керек жерін ғана түртіп оқисыздар ма деген? Мен кітап оқыған кезде ең алғаш бір жерден естіген кітаптарымды оқимын. Өйткені кітап оқу ол өте ұзақ уақыт керек оған. Мысалға қанша уақытыңды құртып болғаннан кейін бір болмайтын бір кітап оқыған кезінде әй дейсің, одан кейін оқығың келмей кетеді ғой сол авторды, сол жанрды. Сондықтан
біреудің оқыған әйтеуір әлем бойынша бір хотя бы бір 10 адам осы кітап жақсы десе, соны оқуға болады. Мен кітап бастағанда ең басынан бастап оқимын, өйтіп соңына қарап бір танысым бар тұғын. Кітапты алады да, ең соңын оқып алады да, дейді да, сәймен деп соған қарай жете береді. Ол интрига ол көріп қой. Стивен Кингте кезінде былай айтып кеткен жазушы. Кезінде емес енді, қазір де тірі. Стивен Кинг айтады, кітапты жазған кезде дейді, мен жазушы бола тұра, өзім кітап немен аяқталатынын білмеймін дейді. Өйткені өзіме егер ең соңында не болатынын білсем, мен тоқтап қаламын да, одан кейін сол кітаптың қызығы қалып қояды дейді. Мен ол кітапты жазғым келмейді әрі қарай, өйткені мен немен аяқталатынын білем. Сондықтан менің өзім сол ең басты геройлармен, кейіпкерлермен не болатынын білмеймін дейді. Сондықтан кітабымды ұзағынан жаза беремін дейді. Қазір қанша кітап бар? Негізі кітапты толық оқу керек. Сосын кітапты бастаған кезде қызық емес. Кітапты аяқтап мына бетіп жабылады ғой, бетіп ше. Мына бет жабылады ғой осылай. Сол сезім күшті сезім дегенше. Иә, ашылған сезім де жақсы ғой, бірақ ана жабылған сезімге жетпейді. Ана тауды биікті бір биік шыңды алған бір Эверестті бағындырған адамдар сияқты болады ғой. Енді осы сұхбатымызды үзе тұра кешірім сұраймын. Бізге WhatsApp әлеуметтік желісіне жазып жатқан көрермендеріміз бар екен. Негізінде Нұрбибі Жұман есімді біздің көрерменіміз. Бірінші кітаптың жауабы ол екінші кітап деп жауап берді, иә? Иә, әрине. Ол бірақ одан кейінгі уақытта бізге бірнеше көрермен жазған екен, сұрақты қайталап жіберіңіздерші деп. Енді өте кеш болып қалды, бірақ сонда да сұрақты бір қайта салыңыздар. Иә, арнайы special for you. Біздің кітап құрттарының ережесі белгілі бір шығармаға негізделген. Бірінші ережесі кітап құрттар жайлы айтпау, екінші ережесі кітап құрттар жайлы ешқайда айтпау. Ол мына Бойцовский клубтың негізгі ерекшесі. Первое правило Бойцовского клуба никогда не говорит о Бойцовском клубе деген бірінші ережесі. Соған негіздеп біз сол кітап құрттарының ережесін шығарамыз. Кітап оқитындарға Паланик ол ерекше жазушы да, сондықтан да соған негіздеп шамалы отсылка жасағанбыз сол. Нұрбибі Жұман есімді көрерменіміз біздің редакциямызға келіп, осы кітапты алып кетуіңізді сұраймыз. Жігіттер, енді жалпы мен бағанадан бері WhatsApp желісінде келген хаттарды оқыдым, бізге келіп түскен. Енді өз сауалымнан жолдасам, жалпы не себепті үйірменің аты кітап құрттары? Қысқа нұсқа жауап берсек, кішкене уақыт тығыз болып тұр. Осы сұрақты қойсын деп әдейі қойғанбыз сөйтіп. Неге деп ше, өйткені біз сіздің есіңізде қалып қоямыз да, сондықтан біз кітап құрттар деп. Сосын бір ана құрт жейді ғой кітапты, біз де сол кітапты жеуге тырысамыз. Иә, кейбір іштер деп те. Енді Дәуір, сіздің қолыңыздан бағанадан бері осы керемет укулеле аспабын көріп отырмын. Иә, әрине. Енді біз қонақ кәдей болсын, сұхбатымызды қорытындылай келе осы бізге бір шумақ әннен бір әдемілеп орындап берсеңіз. Әрине, бұл аспапты укулеле деп айтады, және де бұны гавайский гитара дейді, сол кезде танымал болған. Ал енді бүгін 12-ші сәуір күні, сондықтан да ғарышкерлер күні. Молданазардың ғарышкер өлеңін орындап берейін. Алдың болжап кім білген өмірдің, ғарышкер болам деп ем мен бұрын. Айға барып шалқала жататын ол бала кез арманым, қиялым. Бақыттымын бірақ мен бүгін өкінбеймін, бақыт іздеп таптым мен бүгін. Мен жердемін, жасап алдым ғарышты мен жерден. Жұлдыз болып жүрмін мен ішінде. Айға барып шалқала жататын ол баяғы арманым, қиялым. Бақыттымын бірақ мен бүгін өкінбеймін, бақыт іздеп таптым мен бүгін. Мен жердемін. Қандай керемет ән болды Тәуір, рахмет үлкен. Құрметті көрермен, енді біздің сіздер бүгін бағдарламамыздың төрінен табылып осындай сұхбат құрғандарыңызға алғыс айтамыз. Жалпы өмірде, қызметте, кетілген істе сәттілік тілейміз. Иә, отбасыларыңызға амандық тілейміз. Осындай жайдарлы күнде кездескенше. Рахмет.
немқұрайлық әлемдегі ең қорқынышты қатерлердің бірі адамдардың бір-біріне немқұрайлық қарауы. Біз үйде драмалық, трагедиялық киноларды қарап, кітаптарды оқып, сезімге беріліп, жылап алып көшеге шыққанда қиындыққа ұшырап жатқан бір адамға бұрылып та қарамай өте беруіміз мүмкін. Шынайылық шын жүректен шынайы шыққан жақсылықтың ғана тасты уатады. Иә, қамқорлық. Адамдардың бір-біріне жаны ашы қарауы, қамқор бола білуі басталған жерде немқұрайлыққа орын қалмайды. Ал бүгінде біздер өзгенің басына түскен жағдайға немқұрайлықпен қарайтын жағдайға жеттік. Қамқорлықты шынайы шын жүректен жасаған адам жүрміз бе? Оны достар эксперимент айтсын. Достар, қалтаңыздағы қомақты қаражатты осылай байқамай сүріп алдыңыз. Ал оны көріп тұрған жандар ақшаңызды сізге қайтара ма? Иә, құрметті көрермендер, ақша сіздерге де қажет, біздерге де қажет. Бірақ осы ақша түрлі материалдық мәселе шешеді. Бірақ ол адам бойындағы асыл қасиеттерден биік емес. Иә, қазір біздің қолымызда 5000 және 10000 теңге. Қазір Еламан екеуміз оны байқамай түсіріп аламыз. Әрі қарай не болатынын бірге көрейік. Менің ақшам емес, менің құқығым жоқ оны алуға. Сол үшін қайтарып бердім. Біз кеткен көрдіңіз, иә? Өтіп бара жатып құлап кеткенін көрдім, иә. Неге алып алмадыңыз? Неменеге? Менің ақшам емес. Құрметті достар, өздеріңіз куә болғандай, біздің ақшамызды көпшілігі қайтарып берді. Сондай-ақ, француз жазушысы Мерими Поспер ақшадан да маңызды заттар бар, бірақ оларды алу аса қымбат тұрады деген екен.
Ярасында да ақшаның еш мәні жоқ. Ол тек белгілі бір заттарды алуға немесе белгілі мақсаттарға жету құралы ғана. Сондықтан біреудің оңай олжасын иемденіп, абыройымыздан айрылмайық, адами қасиеттерімізді жоғалтпайық. Құрметті көрермендер, бағдарламамыздың бүгінгі саны осымен өз мәресіне жетті. Біз бүгін сіздерге қажетті ақпарат, қызықты деректер ұсынып деген сенімдеміз. Иә, Еламан, жалпы біз көрермендерімізді қуанталдық деп ойлаймын. Ең бастысы сол ғой енді. Құрметті көрермен, сөз соңында естеріңізге сала кетейік. Біздің әлеуметтік желілерде Жастар Тайм бағдарламасының арнайы парақшасы бар, WhatsApp нөмірі бар. Сол жақта өздеріңіздің ойларыңызды, ұсыныстарыңызды жеткізуге әбден болады. Біз оларды міндетті түрде ескеретін боламыз. Қазір ғаламтор әркім де қол жетімді. Ендеше құрметті достар, келесіде кездескенше. Біз сіздермен келесі жұмаға дейін қоштасамыз. Аман сау болыңыздар. Сезімнен бас тартпа жүрдім, сенімен бір болу.